Заң алдында айыбы барлар бақылауда, облыста есеп жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Бала тәрбиесімен айналыспай отырған ата-аналар әкімшілік жауапқа тартылды. Қаңтардың 2 мен 9 аралығында облыста демалыс жедел алдын алу шарасы өтті. Өңірде 7 бала қызылша мен ауырды. Дәрігерлер жастан асқан сәбилерге қызылшаға қарсы екпе қабылдау қажет деп отыр. Армысыздар, эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары, студияда Айман Болатқызы. Облыс аумағында есеп жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Тәртіп сақшылары түрмелерден жазасын өтеп шыққандармен қылмыс жасауға бейім ақтөбеліктердің үйін аралап тексеру жүргізеді. Ондай адамдармен әңгімелесіп, хал жағдайларын біледі. Тексеру күндізде, түнде де жалғасады. Бүгін рейттің жүргізіліп жатқанына 4-ші күн Астана аудандық нөмірі 1-ші қалалық полиция бөлімінің қызметкерлері өздеріне қарасты Шанхай ауданын бетке алды. Есепте тұрған адамдардың үйін аралады. Ал есепте тұрғандар олар түрмеден оралғандар, қоғамдық тыныштықты бұзып, жиі көзге түсетіндер, отбасы шырқын қашыратындар, маскүнемдер. Өз міндетіңізді білесіз ғой, сізге түнгі сағат 10-нан кейін тұрғылықты мекен жайыңыздан ешқайда шығуға болмайды, ішімдік ішпеу керек. Сіздің атыңызға қандайда бір арыз шағым түспеу керек, ойын сауық орындарына баруға тыйым салынады. Бұл адам осыдан 3 жыл бұрын түрмеден мерзімінен бұрын босап шыққан. Егер бостандықта жүріп, қателік жасайтын болса, қалған мерзімін аяғына дейін өтеу үшін түрмеге қайтарылады. Период с 8 по 11 января на территории Актюбинской области. Нөмірі 1-ші қалалық полиция бөліміне қарасты аумақта қаңтардың 8-нен бері есепте тұрған 107 адамды тексеріп шықты. Қараларынан тәртіп бұзғандары анықталмады. Тексеру барысында жаңадан 32 адамды есепке қойдық. Рейд кезінде жазасын өтеу орындарынан босап шыққандар, қылмыс жасауға бейім адамдар, жиі отбасылық жанжал шығарушылар, әкімшілік жазаға тартылғандар, маскүнемдер назарға алынады. Мекен жай бойынша тексеру жұмыстары күндізгі мезгілде де түнде де жүргізіле береді. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Қаңтардың 2-9 аралығында облыста демалыс жедел алдын алу шарасы өтті. Ол жасөспірімдер арасында қылмыстың алдын алуға бағытталған. Оқушылардың қысқы демалысы уақытында жүргізілген рейд кезінде бала тәрбиесінде өз міндеттерін орындамай отырған 22 ата-ана анықталып, әкімшілік жауапқа тартылған. 28 жасөспірім полиция есебіне алынды. Оның 5-і қараусыз, қадағалаусыз қалған бала. Аталған жоспарлы жедел алдын алу іс-шарасы барысында ювеналдық полиция инспекторлары ауларда, саяқтарда, жергілікті жерлерде және жастар көп жиналатын ойын сауық орындарда рейдтік шаралар қадағалау жұмыстарын жүргізді. Жүргізілген нәтижесінде полиция бөліміне 216 кәмелетке толмағандар жеткізіліп, оның ішінде 208 тұрғын жайдан тыс жерде заңды өкілдерінің ерік-жігерінсіз сағат 23:00-ден таңғы 6-ға дейін аралықта жеткізілді. Қызылша ауруынан сақ болыңыз. Өткен жылы бұл жұқпалы аурумен 14 жасқа дейінгі балалар жиі ауырған. Ауру әсіресе екпе алмаған балалар арасында тіркелген. Толығырақ тілші материалында. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше 2018 жылдың 1-ші қарашасынан Европалық аймақ елдерінде 70 мыңнан астам адам қызылша дертін жұқтырды. Еуропадағы аурушаңдықтың күрт өсуі халықтың вакцинацияның қабылдамауынан болып отыр. Біздің республикамен шектесетін Ресей және Қырғызстанда 2 мыңнан астам адам аталған аурумен ауырған. Еуропа елдерінде оның қасында мына біздің мемлекетпен көршілес Ресейде 2 мыңнан астам, Қырғыз мемлекетінде 400-ден астам ауру тіркеліп отыр. Осы аурулар адамдар енді қазір қарым-қатынасы дамыған ғой. Республикаға келіп, одан арман қарай қазір қызылша ауруының өсуі байқалып отыр. Қызылша жұқпалы ауру мұрын тамақтың ауруы, жөтел ауыз қуысындағы ақ және қызылдақтар алғашқы белгілері, кейде денеге бөртпелер қаптап кетеді. Асқынған жағдайда ісініп, іріңді жараға ұласуы мүмкін. Қызылшадан жалғыз қорғану әдісі вакцина қабылдау. Бұл аурудың алдын алу үшін ең бірінші вакцина егу керек, вакцинадан қашпау керек. Ал екінші, егер де отбасында осы әртүрлі себептермен вакцина алмаған балалар болса, ол балаларды мына қазіргі адамның көп жүретін жерлеріне, базар, жаңағы сауда орталықтары, я болмаса бір көп ұйымдастырылған ойындарға қатысуды болмайды қатысуға. Және де үйдегі балалардың жаңа екпе алған алмаған жөндерінде анықтау қажет.
Өткен жылы қызылша мен өңірде 14 жасқа дейінгі балалар ауырған. Әсіресе жоқпалы дертке қарсы екпе қабылдамаған сәбилер сырқаттанды. Бұл бірінші екпе еліміз бойынша қызылшаға, қызамыққа және эпидемиологиялық паратитке қарсы салынады. Сәбилері бар ата-аналарға есепке алынған емханаларынан алдын ала хабарландыру жасалады. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Сүт шығыратын өндіріс орындары енді өнімдеріндегі сүт майының құрамын анық жазуы тиіс. Әрі майды ауыстырушы затты дәлме-дәл көрсету қажет. Интернет басылымдардың хабарлауынша, бүгіннен бастап Еуразиялық экономикалық одақ құрамындағы мемлекеттерде сүт өнімдерін өндіруші компаниялар өнімнің сыртын маркировкасын анық көрсетеді. Ал қағаз сыртындағы жазу 2-5 мм-ден үлкен болуы тиіс. Бұл жаңашылдық туралы ақтөбеліктер не ойлайды? Түсіру тобымыз анықтап келді. Конечно, керек деп ойлаймын, себебі әр адам көріп, біліп, не алған, не үшін ақша төлеген білуге тиіс қой. Қаймаққа жаңағы крупным шрифтім жасса, біздер жақсы көреміз ғой. Продуктысы жақсы болсын, сол айтатын. Жазу керек. Жазу керек, рахмет. Ну, вообще-то нужны, допустим. Сүттің атауы сырты өзгерсе дұрыс болған, тек құрамы сапасыз болып кетпесе болды. Кейде не ішіп жүр екенбіз деп қорқасың. Біздер көзілдірік киеміз. Жазуын үлкейтсе жақсы болар еді. Кейде супермаркеттерде оқи алмай тұрамыз. Потому что есть же люди у нас, которые болеют диабетами. Сүт өнімдері негізгі тұтынатын тағам қой, қаймақтың құрамы өзгермесе болды. Қағазы өзгеріп шықса қорқынышты емес. Одақ мұндай шешім шығарса жақсы. Жасыратыны жоқ, Беларусь және Ресейдің сүтін ішіп отырмыз ғой. Сапасы жақсарады деген үміттемін. Қазақстан Ресейден теміржолмен бензин тасымалдауға 3 айға тыйым салуға мүдделі. Энергетика министрлігі тиісті бұйрық шығарды. Бұған дейін министрлік Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің аумағына Қазақстаннан көлікпен бензин тасымалдауға 6 айға тыйым салу жоспарын жариялаған болатын деп хабарлайды Қазтаг. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Денис Теннің өлімі үшін сотталып жатқан Арман Құдайбекенов спортшының ата-анасымен қазақстандықтардан кешірім сұрады. Ол адам өлтіргім келген жоқ, менің ақша тапқым келді, сотталғандықтан жұмыс таба алмадым, ұрлық жасадым, оны мойындаймын. Менің қолымда оған ауыр жарақат салатын ештеңе болған жоқ. Біз адам өлтіреміз деп келіскен жоқпыз, тек ұрлық жасаймыз деп келістік, деді ол бүгін сотта жауап беру кезінде. Істі Алматының қылмыстық істер жөніндегі соты қарап жатыр. Отырыста Денис Теннің ата-анасы мен жақындары отыр. Сотталушы 3 адам: Арман Құдайбергенов, Нұралы Қиязов және Жанар Толыбаева. Йеменде әскери шеру кезінде дрон жарылып 6 адам қаза тапты, тағы 14 адам зардап шеккен. Хуситтер жіберген дронға жарылғыш заттар бекітілген. Жараланғандар Йеменнің жоғары шенді әскери қолбасшылары. Әскерилер әуеде жүрген дронды бейне түсірілім деп қабылдап мән бермеген. Жарылысты Йемендегі билікке таласушы хуситтер мойнына алды. Жарылыс Біріккен Ұлттар ұйымы бас хатшысының Йемен жөніндегі арнайы өкілі Мартин Гриффитс қауіпсіздік кеңесінде жауласушы тараптар бітімді сақтап отыр деп мәлімдегеннен кейін болған. Қайғылы оқиғаны естіген Гриффис қақтығысушы барлық тарапты жағдайды ушықтырмауға шақырды. Ақш таяу шығыста ланкестерге қарсы әуе соққыларын жасауды жалғастыра береді. Тек соққылар нысаналар пайда болғанда жүзеге асырылады. Бұл туралы ақш мемлекеттік хатшысы Майк Помпео мәлімдеді. Ол ислам мемлекеті ланкестік тобын күйретуге күш салған халықаралық коалиция терроризмге қарсы күресті жалғастыра беретінін айтты. Тек таяу шығыста ғана емес, бүкіл әлем бойынша ланкестерді іздеп табу басты міндеттер болып қала беретінін мәлім етті. Ақш президенті Дональд Трамп Мексика мен шекараға барды. Ол үшін Техас штатындағы Маккален қаласын таңдады. Өйткені кеденшілер мен шекарашылар осы қалада Америкаға заңсыз өтпек болғандар жиі ұсталатынын айтты. Трамп мұндай проблеманы шешудің жолы шекараға қабырға орнату. Төтенше жағдай жарияласа, Трамп Конгресске қарамастан дуал құрылысын бастауға мүмкіндік алады. Ол үшін қарулы күштердің бюджетін пайдаланады. Ақшта 3 аптадан бері шатдаун, 800 мыңнан астам мемлекеттік қызметкер жалақы алған жоқ. Конгрестегі демократтар шекарада дуал тұрғызуға 5,7 миллиард доллар бөлуді қарастыратын бюджет жобасын қабылдаудан бас тартып отыр. Еуропада қалың жауған қардан 17 адам қаза тапты. 2000-ға жуық адам үйлерінен шыға алмай отыр. Синоптиктердің болжамынша алда қар одан сайын жауып, демалыста биіктігі 2 метрге жетуі мүмкін. Алайда кей аудандарда 3 метр қар жауған. Германияның оңтүстік шығыс бөлігінде, Австрияның басым бөлігінде қауіптің қызыл деңгейі жарияланды. Австрияда көптеген тау шаңғысы курорттары жабылып, туристер қауіпсіз жерге көшірілген.
Венесуэла президенті Николас Мадуро екінші рет мемлекет басшысы ретінде ант қабылдады. Ұлықтау рәсімінен кейін әскерилер салтанатты шара өткізіп, президентке адал қызмет етуге ант берді. Мадуроның екінші мерзімі 2025 жылға дейін жалғасады. Лима тобына мүше елдер мен Америкалық елдер ұйымы Мадуроның жаңа мерзімін заңсыз деп мәлімдеді. Парагвай дипломатиялық байланысын үзді. Аргентина өз аумағына Венесуэланың жоғары лауазымды шенеуніктерін кіргізуге тыйым салды. Тек Мексика одақтас болып қалған. Ал Венесуэланың позиция бақылауындағы парламенттің жетекшісі қарулы күштерді президентке бағынбауға шақырды. Депутаттар Николас Мадуроны билікті басып алды деп айыптап жатыр. РБК банк акционерлік қоғамы директорлар кеңес төрағасының бұрынғы кеңесшісі Жомарт Ертаев Ресейден Қазақстанға аттандырылады. Оған елде алаяқтық жасағаны үшін іздеу жарияланған. Мәскеудің қалалық соты Ресей бас прокуратурасының Ертаевты экстрадициялау туралы шешімін заңды деп таныды. Қазақстанда Ертаевқа қатысты алаяқтық бабымен қылмыстық іс қозғалған. Жомарт Ертаев былтыр мамыр айында Мәскеуде үй қамаққа алынған болатын. Тергеу оны жалған фирмалар арқылы 80 миллион доллар жымқыр деп айыптайды. Түркістан облысында заңсыз қару мен оқ дәрілер жасаған күдіктілер ұсталды. Полицияға жергілікті тұрғыннан шағым түскен. Шұғыл іздестіру барысында Төлебе ауданында анықталған екі күдіктінің үйлерін тінту кезінде тапаншаға ұқсас екі қару мен 70-ге жуық оқ табылған. Күдіктілер тұтқындалды. Оларға қатысты қаруды жасау және қаруды заңсыз алып сақтау баптары мен қылмыстық іс қозғалды. Қазір полиция қарудың не үшін дайындалғанын анықтап жатыр. Таразда көп қабатты үйде газ жарылып, екі адам күйіп қалды. Бес қабатты тұрғын үйдің бірінші қабатында орналасқан екі бөлмелі пәтерде плитадан газ шығып, газ бен ауа қосындысы жарылған. 45 және 35 жастағы екі адам ауруханаға жеткізілді. Пәтерде болған өзге тұрғындар мен балалар зардап шекпеген. Қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, одан соң көретіндеріңіз. Нұрсұлтан Назарбаев дәуір тұлға қоғам ардагерлері қала басшысымен бірге жылжымалы көрмен аралады. Жастар жемқорлықтан ада қоғамда өмір сүргісі келеді. Қаладағы оқу орындарында жемқорлыққа қарсы эстафета басталды. Хорошо видеть и прекрасно выглядеть вам поможет салон «Дива Оптика». Новые модели оправ и солнцезащитных очков. Низкие цены. Проверка зрения и работа мастера бесплатно. Все это возможно с салоном «Дива Оптика». Телебинго лотерея билеттерін жұлдыз барды көндерден дәл қазір сатып алыңыз. 22 желтоқсаннан бастап әр сенбі сайын қараңыз. Ойнаңыз және ұтысқа жетіңіз. Толыға ақпарат sjolduz.kz сайтында. Сізде үйлену той, мерей той, корпоративтік кештерді атап өту керек пе? Өз мерекеңізді бізде атап өтуге сізде мың себеп бар. Мың бір түн жаңа мейрамханасы. Бұл 300 қонаққа арналған банкеттер, LED экран, жарық шоуы, караоке, таңдаулы тағамдар, Еуропа, қазақ, өзбек асханасы. Науқан, тек қана бір ай банкетке келген әр қонаққа 1001 теңге жеңілдік беріледі. Бұрындауға асығыңыз. 1001 күн мейрамханасы. Батсек ауданы теннис орталығына қарама қарсы. Бүгін облыстық тарихи-өлкетану музейін қала басшысы мен ардагерлер аралап көрді. Олар Нұрсұлтан Назарбаев дәуір тұлға қоғаматты жылжымалы көрмені тамашылады. Көрмеге елбасының кітаптары, жоғары мемлекеттік наградалары, өзге мемлекет басшылары сыйлаған заттар, шет тілдеріне аударылған еңбектері қойылған. Ардагерлер Ілияс Испановпен еркін әңгімелесіп, қала туралы пікірлерін айтты. Көшпелі көрмені 20 қаңтарға дейін тамашалауға болады. Бүгін көрмені аралауға біраз қария жиналды. Барлығы өз салаларында абыройлы еңбек етіп, зейнетке шыққандар. Мәселен, Баянғали Құлтаев өңірге танымал өлкетанушы. Біздер енді мынау ақсақалдар ансамблі бар, Атамекен деген. Соның атынан келіп жатырмыз. Біздің ойымызша бұл музей ерекше музей болады деп ойлаймын. Себебі бірінші күннен бастап тарихшылар да келді. Олардың жиыны болды, енді міне бәріміз халық болып
көрмені көрек деп жатырмыз. Бұл ерекше тамаша дүние дейді. Бұл біздің биылғы 150 жылға бірінші президенттің жіберген сыйлығы деп есептесек те болады. Өңірдегі қариялардан құралған Атамекен ансамблінің келесі бір мүшесі Бекболат Шайманов. Ақсақал зейнеткерлікке шыққалы бос уақытын белсенді өткізеді. Мұражайларды аралайды, кітапханаларға жиі бас сұғады. Бүгін замандастарымен бірге көптен естіп жүрген Нұрсұлтан Назарбаев дәуір тұлға қоғаматты елбасы туралы жылжыманы көрмені аралауға келген. Қарияға мұндағы әр зат ерекше ұнады. Президенттің алған жаңағы марапаттары, алғыс хаттары. Енді жас келген ұрпақ осыны көргеннен кейін соған ұқсауға тырысады деп ойлаймын. Сол президенттің жеткен жетістіктеріне соған. Енді біз мақтаныштымыз. Біздің президентіміз осындай көптеген елмен байланыс жасап, солардан осындай жаңағы марапат алғанына, ынтымақтастық жөнінен, бейбітшілік жөнінен, соларға қол жеткізген экономика жөнінен саласында табыстарына біз мақтаныштымыз. Жылжымалы көрмені қариялармен бірге аралаған қала басшысы Ильяс Испанов елбасының әрбір наградаларына ерекше мән берді. Мысалы, экспонаттардың арасында тұрған ең бағалысы Біріккен Араб әмірліктерінен келген мына алқа. 37 сантиметрлік алқаның бағасы 2 миллион доллар. Бұл әмірліктердің жоғары наградасы әлем бойынша 9 президентке ғана табысталған. 100 мыңнан асқа адам келді. Ойлаймын, әлі біраз адамдар әртүрлі себептермен келе алмайтынын бүгін көріп отырсыздар. Ақсақалдар қариялар айтады, еш уақыт таппаймыз деп. Сондықтан уақыт табу керек, жақсы нәрсені көрмекке дейді қазақта. Сондықтан барлықтарыңызға жұғысты болсын дейік. Біздің еліміз дамығаны, ол біздің халқымыздың дамығаны. Елбасының өзі бұл наградалардың барлықтарын, марапаттарды әдейілеп заңға сәйкес мынау музейдің балансына берген. Музейдің балансында мемлекеттік меншікте. Жылжымалы көрме өз жұмысын 20 қаңтар күні тоқтатады. Көрмені аудандардан оқушылар да келіп тамашалап жатыр. Ал облыстық өлкетану музейінің өзінің қорында 111 мыңнан аса экспонат бар. Жұлдыз Мирханова, Сергей Калашников, Тәулік. Жастар сыбайлас жемқорлықтың жолын кесет. Осындай атаумен жастар жылы аясында қалада алғашқы акция бастауын алды. Шара Манжик Маметова атындағы Ақтөбе медициналық колледжінде өтті. Жемқорлыққа жол жоқ, яғни таза қол акциясы. Студенттер өз қолдарымен ақ перчатка киіп, яғни жемқорлыққа қарсы екендігін көрсетіп жатыр. Екінші акция аясында, яғни жемқорлыққа қарсы қолдар жинау, яғни студенттердің өздерінің ашық өз азаматтық позициясын білдіру. Яғни жемқорлықсыз таза білім алу. Сонымен қатар, яғни видеоролик ұйымдастырған. Яғни жастардың өзінің көзқарастарын жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы екенін көрсеткен. Яғни бейнероликтің өзінде де, мысалы алсақ, жастар сыбайлас жемқорлық арқылы білім алған жастардың қандай жағдайға жететіндігін. Яғни таза білім, таза өз еңбегімен білім алған жастардың қандай нәтижеге жететіндігін көрсетеді. Акцияда болашақ медицина саласының қызметкерлері сыбайлас жемқорлыққа қарсылықтарын білдіру қабырғасына қол қойды. Бұл эстафета қаладағы барлық жоғары орта арнаулы оқу орындарында жалғаспақ. Мұнан бөлек акция кезінде жарыс сөздер өткізіліп, жемқорлықтың қоғамға тигізетін зияны туралы қойылымдар көрсетілді. Жастардың көздегені парасыз таза білім алу. Адалдық дүкен ұйымдастырылған. Дүкенге қойылған заттарды сатушысыз-ақ сатып алуға болады. Бұл жерде келушінің адалдығы сынға түсті. Шара соңында колледж студенттері жемқорлық тақырыбындағы жасырын сауалнамаға жауап берді. Еліміздің білім беру саласының дамуында өзіндік үлесі бар ғалым-педагог Зәуреш Имжарова 60 жаста. Бүгін ғалымның мерейтойына орай Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Ғылыми жиында отандық және ресейлік ғалымдар педагогикалық инновациялар заманауи білім беру жүйесін дамыту ресурстар тақырыбында өзекті мәселелерді талқыға салды. Педагог ғалым Зәуреш Имжарова өңірдегі жоғары білім ордасы Қарашаңырақ Жұбанов университеттен түлеп ұшқан мыңдаған педагог мамандарды дайырлаған ұстаз. Педагогтар және олардың білім беру мәселелерін зерттеген ғалым. Ол жүзге жуық ғылыми және ғылыми әдістемелік еңбектің авторы. Бүгінгі конференцияда негізгі көтерілетін мәселелер қазіргі заманның Қазақстандағы білім беру саласының проблемалары көтеріледі. Оның бірі педагог
олардың кәсіби құзыреттілігін дамыту факторы, инклюзивті білім беру жүйесін дамыту әдістері, технологиялары, қазіргі мектептегі жаңартылған білім беру мазмұны бойынша жоғарғы оқу орындарының студенттерін дайындау мәселесі, критериалды бағалау және қоғамдық сананың жаңғырту және оның болашағы деген тақырыптарда үлкен мәселелер көтерілмек. Педагогикалық инновациялар заманауи білім беру жүйесін дамыту ресурсы тақырыбында өткен халықаралық ғылыми-практикалық конференцияда отандық ғалымдармен қатар ресейлік ғалымдар да баяндама жасап, ойларын ортаға салды. Халықаралық жиынға келген ғалым меймандардың барлығы мерейтой иесімен ғылыми-педагогикалық шығармашылық байланыстағы әріптестері, тәлімгерлері және оқушылары. Олар педагогтарды даярлаудағы ролі туралы өз тәжірибелерден баяндама жасады. Здесь на конференции я буду рассказывать о направлении, которое называется деятельностная педагогика. Бұл конференцияда мен педагогиканың ең маңызды мәселелеріне тоқталамын. Оқу білім алу негізі адамның өзіне, істеген ісіне байланысты. Оқытушылар, университет, мультитехникалық құрал-жабдықтар бұлардың барлығы оны жүзеге асыру үшін жасалған жағдай ғана. Ең бастысы бұл адамның өзінің әрекеті. Конференциядан кейін мен осы білім ордасында семинар сабақтарын өткіземін. Ол екі елдің де білім беруінің дамуына зор үлесін қосады деп ойлаймын. Конференция нәтижесінен мамандар бірқатар мәселелердің шешімі табылатына сенімді. Мектеп және жоғарғы оқу орындарының ұстаздарына әдістемелік көмек берілмек. Мен ойлаймын, бүгінгі біздің конференцияның нәтижесінде ұстаздар үшін, мектептің жоғарғы оқу орнының оқытушылары үшін үлкен әдістемелік көмек беріледі деген және осы проблемалардың шешімін қарастырады деген сенімдеміз. Гүлнара Жолжанова, Алексей Оразов, Тәулік. Қалада екі бірдей хоккей аренасы бар. Қыс басталғалы даңғылдар бойына үй аулаларына мұз айдындар құйылды. Жақындағына құрылған Ақтөбе жастары хоккей командасының жетістіктері де жаман емес. Бұл жөнінде бүгін облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Мейрамбек Махамбетов айтып берді. Жақындағына құрылған Ақтөбе кәсіби жастар хоккей командасы 18 ойын өткізіп, 53 ұпай жинап үлгерді. Алғашқы матчты Ақтөбе қазан айында өз алаңында өткізіп, республикалық жастар хоккей лигасының маусым ашарында Петропавлдың құлагерін қабылдаған болатын. Жеңіспен басталған маусымдық ойын сол қалыппен жалғасып келеді. Командада әзірге тек екі жергілікті ойыншы ғана бар. Хоккейдің болашақ жұлдыздарын балалар арасынан өсіру мақсаты бар. Ол үшін академия ашылды. 6-8 жас аралығындағы ер балалар тегін қабылданып бапталады. Жаңадан ашылған мұз сарайында балалардың академиясы бар, хоккей академиясы. Ол жерде тағы да айта кету керек, шамалы ғана бала айналып жатыр, 20-дан астам. Сондықтан барлық ата-аналарды қорықпай балаларын осы хоккейге әкелуді ұсынамыз. Ол жерде барлық сабақтар тегін жүргізеді. Содан бөлек біздің словакиялық әріптестеріміз инвентарь жағынан да жәрдемдесуге толықтай қадамдар жасап жатыр. Әріптестікке барлықтарыңызды шақырамыз. Сондай ақ жұлдызша турнирі жанданды. Болашақта осы турнирде үздік көрінгендер Ақтөбе командасының қатарын толықтырады. Бердібек Машбекұлы Сапарбаевтың тікелей қолдауымен мына аудандарға да барынша жұмысты күшейтуді сұрап жатырмыз. Аудандар толықтай бізді қолдап, қазір бізде мына жұлдызша турнирі 90-ға жуық мұз корттарында жарыстар ұйымдастырылып жатыр. Осы жылғы ережеге сәйкес 3 жас ерекшелігі арасында өтіп жатыр. Жаңағы инвентарь экипировкаларды аудан әкімшілігі мен демеушілердің арқасында алынып жатыр. Енді өздеріңіз білесіңдер, мына хоккейдің енді бір сол бір қиын сәті десек болады. Мына инвентарь экипировкасы енді расында да ол арзан дүние емес. Бірақ соған қарамастан қазір аудандарды бізді қолдап жатыр. Облыстық спорт және дене шынықтыру басқармасының басшысы Мейрамбек Махамбетов аймақтағы қысқы спорт түрлерінің даму барысына тоқталды. 11-ші ықшам аудандағы Олимп кешенінде шайбалы хоккей, шорт-трек, мәнерлеп сырғанаудан 630 оқушы жаттығып жүр. Балалардың тең жартысы хоккейді таңдаған. Айман Болатқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Новогодняя распродажа в Палетто. Скидки 50% на все. Почувствуй наше тепло. Біздің мақсатымыз – дамыған 30 елдің қатарына ену. Бұл не үшін қажет? Елестетіп көріңіз. Байлық бар, бірақ денсаулық жоқ. Білім бар, жұмыс жоқ.
Жаңа технологиясыз экономика. Жемқорлықтан қорғалмаған бизнес. Орнын басар, ұрпақсыз қарттық. Бәсекеге қабілеттіліктің жаһандық рейтингі 133 көрсеткішпен есептеледі. Солардың жиынтығы ғана еліміздің әл-ауқатын арттырады. Дамыған 30 елдің қатарына ену бұл амбиция ғана емес, ол біздің өміріміздің сапасы.